Сәлем достар, Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бүгін 18 қыркүйек шаңырақ бағдарламасы бойынша алғашқы несиеде мақұлдама алған жандарға қазір барып сұхбат алатын боламыз. Жүріңіздер. Шаңырақ бағдарламасы арқылы алғашқы пәтерлерін беру үстінде. Енді қымбатты достар, бүгінгі біздің кейіпкеріміз, яғни салымшымыз Ләззат ханым. Ләззат ханым, ең алғашқы сұрақ сізге. Яғни осы тұрғын үйге мұқтаж жан ретінде әкімдікке қашан тұрдыңыз? Мемлекеттік қызметкер ретінде кезекке тұрғаныма 10 жыл болды. 2010 жылы кезекке тұрдым. 2010 жылы кезекке тұрдыңыз. Енді екінші сұрақ. Жалпы қазіргі таңда қандай баспана алу үстіндесіз? Қандай тұрғын үй кешенінен? Неге дәл сол тұрғын үй кешенін таңдап отырсыз? Біз үшін де қызықты да, жалпы біздің салымшыларымыздың таңдауы. Тұрғын үй кешені Сезім қала деп аталады. BI Групптың Новосити компаниясынан 3 бөлмелі пәтерге ие болып отырмын. Неге осы тұрғын үй кешені? Өйткені барлық сауда орталықтары, медицина орталықтары, спорт кешендері барлығы қолжетімді жерде жақын орналасқан жері жақсы. Бағасы қолжетімді, қымбат емес. Бізге мемлекеттік қызметкер ретінде бізге бірінші маңыздысы бағасы қымбат емес. Сондықтан осы үйді таңдадым. Енді жалпы 5-10-20 шаңырақ бағдарламасы жайлы қашан естідіңіз, қалай естідіңіз? Негізі осы бағдарлама жайлы мен жылдың басында осы қателеспесем хабар арнасынан жаңалықтардан естідім. Сол жылдың басынан қашан осы бағдарлама пилоттық жоба жүзеге асады деген асыға күтіп жүрдік. Міне осы тамыз айында басталды. Өзіңіздің ойыңыз қандай болды жалпы осы бағдарлама бойынша? Баспаналы болам, осы бағдарлама мен үшін деген жалпы ниет қандай болды сізде? Негізі сенген жоқпын, бұл өтпейтінім белгісіз болды. Бағым сынап көрейін деп енді шештім, бағым сынап көруге. Бірақ мен сенген жоқпын, осы үйлі болам, осы бағдарлама деп. Негізі өте керемет жоба, мемлекет тарапынан осындай қолдау көрсетіліп жатқанына өте ризамыз. Енді Ләззат ханым, жалпы бағана өзіңіз айтып отырсыз, сенген жоқпын. Жалпы қазір енді міне бұйыртса баспаналы боласыз. Өзіңіздің ішкі тілек, ниет, эмоцияңыз, бірінші эмоцияңызды жеткізсеңіз. Эмоцияны жеткізу өте керемет сезім, үйлі болу. Енді армандадық, осы тем более BI Групптың үйінен деп армандап жүретініміз 10 жыл бойы. Құдайға шүкір, міне үйлі болдық. Енді тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне деген тілегіңіз? Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің жұмыстары өте керемет. Негізі мамандары көмектесіп, барлық сұрақтар бойынша өздері звондап, айтып, көмектесіп отырады. Өте пайыздық мөлшерлемелері аз, ең халыққа жақын деген осы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі. Бүкіл халық осы банк арқылы үй алғысы келеді. Ол жасырын емес, ол шындық. Сол, қымбатты достар, бізбен болған Ләззат ханым. Рахмет сізге үлкен. Достар, шаңырақ бағдарламасы бойынша пәтер алған Гүлден ханыммен қазір кішігірім сұхбат жүргізетін боламыз. Гүлден ханым, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен есімім Мақсат, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі. Ең алғашқы біздің сұрағымыз осы тұрғын үйге, пәтерге, яғни мұқтаж жан ретінде әкімдікке қашан кезекке тұрдыңыз? Әкімдікке үй кезегіне мен мемлекеттік қызметші ретінде 2009 жылы тұрдым кезекке. Міне 11 жылдан астам уақыт өтті. Бүгінгі күн бізге өте қуанышты, бақытты болып тұрмын. Осы күнді біз отбасымызбен сан жыл бойы сарыла күттік. Өте қуаныштымын қазір. Керемет. Енді тағы да бір сұрақ. Осы 5-10-20 шаңырақ бағдарламасы басталған қайдан естідіңіз жалпы өзіңіз? Бұл бағдарлама негізі мамыр айында біздің мемлекеттік басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың 5-10-20 бағдарламасы іске асады деп жариялаған болатын. Содан бері мен үмітімді үзбей, соған үміттендім, осы бағдарлама бойынша өтемін деп. Енді төтенше жағдайға байланысты бұл кішкене тоқтатылып қалды. Содан міне 17 тамызда естідік, туған туысқандарын бәрі білетұғын. Мен осы программаны, осы бағдарламаны күтіп жүргеніме бәрі маған жаза бастады, звондай бастады. Гүлден, кеш қалма, міне 17 тамыздан басталып жатыр деп. Сол біз 19 күні мен жұмыста болатында, сол жұмыста заявка бердік.
сразу тез сол күні одобрено деп бізге звондады. Осы тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің менеджерлері. Өте қуаныштымын. 20 тамызда жолдасымыз екеуміз келдік. Өтегенова Айнұр деген менеджер бізді қабылдады. Өте білікті, білімді менеджер екен. Тез сол күні бәрі жылдан болды да, өзімізді сенбей қалдық. Жаңағы бақытымызда, қуанышымызда шек болмады. Далаға шығып күйеуіме айтып қоям жолдасыма, түсім ба, өнім ба, что-то бәрі тез жылдан болып кетті деп. Содан туыстарыма, сол жерден кетпестен туыстарыма, бүкіл жақындарыма, құрбыларыма қуаныштан звондап, сүйінші сұрап, міне осы бағдарлама бойынша өттік деп қуанышымызбен бөлістік. Одан үйде балаларым телефон шалып жатыр, мама не істедіңіздер, өттіңіздер ме деп. Сол өттік деп қуанып бәріне айтып жатырмыз. Содан ана кішкентай жаңағы ұлым Тамерлан үйге кірместен мама заттарымды жинай берейін ба, көшеміз ба дейді ғой қуаныштан. Сондай өте керемет сезімде болдық. Енді міне осы ЖК Абылайханадан 3 бөлмелі пәтер кездесті. Жаңағы көп 2 ай уақыт берген, негізі 5 күн ішінде біз таптық. Өте қуаныштымын. Жаңағы ЖК Абылайханадан өте жаңағы Ольга деген қыз қарсы алды. Асқар деген юристі өте жақсы азамат екен, бәрін түсіндіріп, үйдің схемаларын алып шығып көрсетті. 3 бөлмелі пәтерге алатын болдық. Гүлден ханым, шынымызды айтсақ, яғни сіздің айтып отқан жалпы мынау мәселеңізді тыңдап, өзім ішімнен толқып тұрмын. Өте қуанышты, өте өзіңіздің эмоцияңыздың бәрі мына көрініп тұр қазіргі жерде. Енді тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшыларына, яғни болашақта осы бағдарлама бойынша үй алатын, немесе басқа бағдарламалар бойынша, жалпы тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне деген өзіңіздің ниет, тілек, пікіріңізді бәріне осы камераға айтсаңыз. Тұрғын үй жинақ құрылысы банкі, міне мен 3 жылдан бері осы банктың салымшысы болдым. Өте керемет банк. Бүкіл қазақстандықтарға айтарым, осы банктың салымшысы болыңыздар. Үміттеріңізді ақтайды. Болашақта пәтерлі боласыздар деймін. Енді осындай қолжетімді мемлекеттік бағдарламалар өте көп болса екен деймін. Әрбір қазақстандықтың басына баспана тілеймін. Осы тұрғын үй жинақ банк, құрылыс банкінің салымшысы болыңыздар. Міне бұл банктың басшысы да Жисов Амангелді Қабдушевич өте керемет адам. Әрқашанда қарсы алады, әрбір сұраққа жауап береді. Менеджерлерді өте керемет, бәрі білімді, білікті. Сондықтан бұл кісілерге жұмыстарына табыс тілеймін. Биік белестерден көріне беріңіздер. Рахмет Гүлден ханым, өте керемет бір сұхбат болды. Рахмет сізге. Қымбатты достар, бүгін жалпы өте керемет күндердің бірі болды. Жақсы тілек, ыстық лебіздер көптеген айтылды. Көптеген телеарналар да келіп бізбен қуанышымызды бөлісті. Жалпы шаңырақ бағдарламасы бойынша пәтер иемденіп отырған жандардың бәріне, отбасыларына, жаңа алып отқан пәтерлеріне береке, ырыс, жақсылықты тілейміз. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкімен әрқашанда бірге болыңыз. Әр қазақстандық баспаналы болсын.